Инсульт бұл миға оттегі жетіспегенде пайда болатын жағдай. Инсульттың ең жиі кездесетін себебі миға қан жеткізетін қан тамырының бітелуі. Көбінесе қан тамырларының тарылған жерінде қан үйіндісінің тромбтың тұрып қалуынан пайда болады. Кейде тромб өзі еріп кетуі мүмкін, егер тұрақты түрде зақым келіп тұрмаса. Мұндай жағдай бізде транзиторлық ишемиялық шабуыл деп аталады, яғни мини-инсульт. Бұл кезде белгілер бірнеше сағаттың ішінде өздігінен жойылып кетеді. Мини-инсульт алған адам міндетті түрде ауруханаға баруы керек, себебі бұл үлкен инсульттың бастамасы. Инсульт белгілерін ерте тану өте маңызды. Бұл адамға тезірек көмек көрсетуге және сауықтыру мүмкіндігін арттыруға көмектеседі. Есте сақтау үшін fast сөзін қолдануға болады. Бізде face, бет, яғни әдетте беттің бір жағы салбырап қалады. Адам күлімдегісі келгенде күлкі қисық болып шығады. Екінші әрпі arm, қол, екі қолын бірдей алға соза алмайды, бір қол әлсіз болады. Кейде аяқта да әлсіздік болуы мүмкін. Үшінші әріп бізде әрпі speech, сөйлеу. Адам сөйлегенде тілі күрмеледі, немесе басқалардың сөзін түсінуі қиындайды. Төртінші әріп бізде time, уақыт. Мұндай белгілер байқалса, дереу жедел жәрдем шақыру қажет. Бізде бұл негізгі белгілер болғанымен, инсульттың басқа да көріністері болуы мүмкін. Ауруханаға түскен кезде инсультке күмән туындаса, бас миының компьютерлік томографиясы жасалады. Бұл инсульттың нақты себебін анықтауға көмектеседі және тиімді емді жылдан бастауға мүмкіндік береді. Инсультты алғаш бірнеше сағаттың ішінде емдеу өте маңызды. Уақыт өтіп кетсе, зақымданған ми тіні қайта қалпына келмейтіндей дәрежеге жетуі мүмкін. Алғашқы емдеу әдістері тромболитикалық дәрі, яғни бұл қан үйіндісін ерітеді, қан ағынын қалпына келтіреді. Келесі тромбектомия, аз инвазивті процедура, мидың ішіндегі ірі тромбтарды алып тастауға мүмкіндік береді. Инсульттен кейінгі басты мақсат екінші инсульттың алдын алу болып табылады. Ең маңызды өзгертуге болатын қауіп факторы бізде гипертония, яғни жоғарғы қан қысымы. Қан қысымын қалыпқа келтіру инсульттың алдын алуда ең тиімді шара. Тағы бір маңызды фактор шылым шегу, яғни шылым шегу инсульт қаупін 2 есе арттырады. Бірақ адам шылым шегуді тоқтатса, бұл қосымша қауіп 2-4 жыл ішінде толық жойылады. Келесі қауіп факторы бізде қан диабеті. Бұл ауру қандағы қан деңгейінің жоғарылауына алып келеді және қан тамырларына зақым келтіреді. Сондай-ақ жоғарғы холестерин деңгейі де бар. Ол қан тамырларын тарылтады, нәтижесінде қан айналымы бұзылады. Осы аталған барлық факторлар инсульттың дамуына бейім етеді. Бірақ жақсы жаңалық, бұлардың барлығын өмір салтын өзгерту және дәрілік ем арқылы басқаруға болады. Күнделікті аспирин қабылдау қан үйіндісінің түзілу қаупін төмендетеді. Егер адамның жүрек ырғағы бұзылған жағдайда, мысалы жүрекшенің фибрилляциясы, онда қан сұйылтқыш дәрілер, яғни антикоагулянттар тағайындалады. Себебі жүректе ұйынды түзіліп, ол мидың қан тамырларын бітеп қалуы мүмкін. Инсульттан кейінгі қалпына келу баяу жүру мүмкін. Көп жағдайда адамдар 1 жыл ішінде де аз да болса жақсартуларды байқай алады. Адамдар инсульттен кейін сөйлеу терапевтерімен, физиотерапевтерімен және еңбек терапевтерімен жұмыс жасайды. Депрессия инсульттен кейін өте жиі кездесетін жағдай және оны жоққа шығаруға болмайды. Егер депрессия дұрыс емделсе, адам тек эмоционалды ғана емес, физикалық тұрғыдан да жақсырақ қалпына келеді. Сондықтан отбасы мен достардың қолдауы, мамандардың көмегі өте маңызды. Жалпы алғанда инсульттен кейінгі нәтижені нақты болжау қиын. Көп науқастарда тұрақты неврологиялық өзгерістер қалуы мүмкін. Бірақ көп адамдар уақыт өте келе жақсы қалпына келе алады. Бүгінгі инсульт тақырыбына арналған видеоролигім осымен тәмам. Егер сіздерге видеоролик ұнаса, сіздердің қолдауларыңызды күтемін.